Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында дейтегіде кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ерша Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Қазақстан, Канада мен Австралиядан геологиялық барлау бойынша 20 жылға артта қалып отыр. Аймағымыздың тұрғындары Орал Ақсай бағыты бойынша жолаушылар тасымалдайтын автобустардың жұмысына көңілдері толмайды. Қаламызда келер жылы 16 бірдей нысан жаңа заманауи шырақтармен қамтылатын болады. Қазақстан, Канада мен Австралиядан геологиялық барлау бойынша 20 жылға артта қалып отыр. Бұл жайында бүгін үкімет отырысында инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек мәлім етті. Біздің елде геологиялық барлауға шаршы километр үшін бар жоғы 3 доллар жұмсалады. Ал Канада 200 доллар, Австралияда 160 доллар қаражат кетеді. Соңғы 10 жылда Қазақстанда геологиялық барлауға инвестиция аз құйылған. Бұл жер асты байлығының қанша қоры барын анықтауға мүмкіндік бармай отыр. Үкімет отырысынан Әселма Білденова баяндады. Келесі жылы үкімет парламенттің қарауына жер қойнауы туралы кодексінің жобасын енгізбек. Жаңа кодекс геологиялық барлауға инвестиция тартуға мүмкіндік беретін болады. Геологиялық барлау жұмыстарының ең бастапқы кезеңдерінде мемлекетті қаржыландыруды арттыру, соңғы буынды технологияларды пайдалану арқылы барлау жұмыстарының сапасын көтеру шаралары осы жоба арқылы жүзеге аспақ. Қазақстанның жер қойнауында Менделеев таблицасының 105 элементінің 99-ы бар. Жер асты байлығын анықтап, оның қорын білу үшін отандық геологиялық барлау жұмысы қаржы тапшылығынан ақсап тұр. Сарапшылардың мәліметінше Қазақстанда геологиялық қор 9 триллион долларды құрайды. Мұнда жер асты байлығын тиімді пайдаланалсақ, елде кедейшілік деген атымен болмас еді. Алайда біз бұл салаға қаржыны аз құямыз. Осыдан дамыған елдерден 20 жылға артта қалып отырмыз. Мы считаем, что всё равно значительно отстаём от таких стран. Біз Канада, Австралия елдерінен геологиялық барлауға қаржы салудан айтарлықтай артта қалып отырмыз. Осы сала бойынша 20 жылға артта қалдық. Қазақстанның шетелдік инвесторлармен 40 жылдық келісімі бүгінде тиімсіз болып отырғанын көрсетеді. Ал кен орындары бойынша келісімдер қаншалықты тиімді? Қарашығанақ, Қашаған кен орындарынан түсетін пайданы Қазақстан үкіметі инвесторлар барлау жұмысы бойынша өз шығысын толтырғанда ғана көреді. Но не хочу выступать адвокатом. Мен адвокат болғым келмейді, бірақ оны тиімсіз деп айта алмаймын. Қарашығанақ ел үшін көп пайда әкелді. Ондаған миллиард доллар бюджетке түсім әкелді. Инвесторлар үшін де ол өте тиімді болды. Қашағанға келсек, сіздер білесіздер ғой. Тәуелсіздік алғаннан соң бірнеше жылдан кейін елде ірі кен орнын игеруге мүмкіндік болған жоқ. Сол кезде ол ең тиімді шешім болған. Ал қазір күш жинаған соң осы жобада өз талабымызды жоғары қоямыз. Осылайша энергетика министрі Қашаған жобасының ел қазынасына әкелер пайдасы көп деп сендіреді. Мұнай бағасы тіпті бареліне 50 доллар болса да Қашаған кен орнынан Қазақстан тек салық ретінде 20-25 миллиард доллардан астам алады. Егер барель бағасы 70 доллар болса, онда Қазақстан тек салық түрінде 46-47 миллиард доллар ала алады, дейді Бозымбаев. Соңғы 40 жылда табылған әлемдегі ең ірі кен орны болып табылатын Қашағаннан тәулігіне 100 мың тонна барель мұнай өндірілуде. Жыл соңына дейін аталған кен орнынан мұнайды экспортқа шығару 500 мың тоннаға жетеді деп күтілуде. Әселма Білденова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Үкімет басшысы ішкі әуе тасымалының тарифі алаңдатады. Әсіресе Астана-Алматы, Астана-Орал әуе қатынасындағы жолақы билеттері шарықтап тұр. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев өз кезегінде тарифті жоғарылатып отырған Air Astana әуе компаниясына қатысты тергеу барысы жайында сұрады. Естеріңізге сала кетейік, Air Astana әуе компаниясына қатысты монополияға қарсы тергеу жүріп жатыр. Әкімшілік іс қозғалғаны бір ай болды. Ұлттық экономика министрінің мәліметінше, Air Astana компаниясы әуе бағыттарының өзіндік құны жайында ақпарат беруден бас тартып отыр. Осыған орай Бешімбаев Самұрық-Қазына директорлар кеңесінің мүшесі ретінде қорға сауал жолдаймын дейді. Сондай-ақ еншілес компаниялардан да есеп талап етілмек. Тек сосын ғана бағаның өсуі қаншалықты заңды, заңсыз екенін біле аламыз. Министр шынымен де бірқатар бағыттар бойынша билет құны қымбаттағанын айтып, ағынан жарылды. Вот мы видим, что там есть вопросы по тарифам внутри страны, вот особенно там. Ел ішіндегі әуе қатынасының тарифі аясында сұрақ бар. Әсіресе Алматы Астана бағытында. Ұлттық экономика министрлігі тергеу жүргізген еді ғой. Қазір жағдай қалай? Жұмыс аяқталды ма? Әлде әлі жүріп жатыр ма? Сейчас ситуация такая, что действительно по некоторым. Қазір бірқатар бағыттар бойынша тариф айтарлықтай өсті. Ішкі тасымалдау бойынша Астана-Орал, Астана-Алматы бағытында жолақы билеті қымбат. Біздің табиғи монополиялар комитеті өзіндік құны бойынша тексеру жүргізіп жатыр. Өкінішке орай компания әуе қатынастарының өзіндік құны жайында мәлімет беруден бас тартып отыр.
Кешеден бері тоқтаусыз жауған алғашқы қарды қаладан тазартау ісіне Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінен 350 жұмысшы мен 47 бірлік техника жұмылдырылса керек. Ал Асан Карьера ауылына тасымалданған қардың мөлшері 312 текше метрді құрайды. Мұндай ақпарат бүгін орталық коммуникациялар қызметі Батыс Қазақстан облысы филиалында өткен брифингте белгілі болды. Негізгі тақырып көзгі қыс мезгіліндегі қалалық коммуналдық қызметтің жұмыс аясын қамтыды. Ары қарай тілші тарқатады. Брифингте белгілі болғандай, Орал қаласы жолының жалпы ұзындығы 581 шақырымды құрайды. Осы ретте қаланың көше жолының негізгі тазалығына Жайық таза қала мекемесі жауапты. Аталмыш мекеме тәуліктің 24 сағатына арнап техника жүргізушілері мен жұмысшылардан құралған мобильді топты бекітіп қойған. Бүгінгі күні мекеме игілігінде 181 бірлік мамандандырылған техника бар. Барлық техникалар қыс маусымына сақадай сай дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі басшысының атқарушы Бекжан Тоқжанов. Вывоза снежной массы. Мекеменің барлық жұмысшылары мен механиктері қысқа киіммен қамтылып отыр. Бүгінгі күні кәсіпорында 600-ге жоқ жұмысшы қызмет атқарады. Қазіргі таңда көктайғаққа қарсы арнайы қоспалар толық әзір. Айтар болсақ, 15 тонна тұз бен құмарлас қоспа сатып алынса, алаңдар мен жүргінші жолдарға арналған бишафитм қоспасы да қалалық әкімдік қаражатынан сатып алынды. Сонымен қатар көктемгі тасқынға төтеп берер ұзындығы 112 шақырым кіші және үлкен арықтар тазартылды. Түскен қарды қаладан сыртқа қарай тасымалдануына қалалық әкімдік тарапынан арнайы орында белгіленіп отыр. Бұған телеорталық Асан Карьера, Анискино көлі, қалаға жақын Болашақ шағын ауданы мен Миловая Горка ауылы жатқызылып отыр. Кешегі жауған алғашқы қардан жолды аршу жұмысына 47 бірлік техника мен 325 жұмысшы жұмылдырылған екен. 312 текше метр қар Асан Карьера ауылына тасымалданған. Аталмыш жұмыстарды атқаруда орын алған қолайсыздық та жоқ емес. Мәселен, ПДП-1, ПДП-2, Деркөл мен Жұлдыз шағын аудандарындағы жол сыйқы жолды тазарту техникаларының бұзылуына себепші болуда көрінеді. Тас жолдың жоқтығы біздің техниканың жарамсыз болуына себепші болуды. Әсіресе қылшағы бар трактор техникасы. Жыл сайын аталған аудандардағы жолдарды тазарту жұмысына жан жақтан техниканы алдыртып келеміз. Себебі мекеме техникасының жетпей қалатын кездері болады. Жайық таза қала мекемесі жуырда өз техникасын тағы да 3 КАМАЗ маркалы жүк көлігіне арттыруды көздеп отыр. Алайда ауыз толтырып айтар техника алғашқы қардан әлі де еш жия алар емес. Еселеп жауар қарда жағдайдың қалай боларын өзіңіз бағамдай беріңіз. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстандағы 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс, тарих және тағылым. Осындай атпен аймағымыздағы Маңдайалды Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің қабырғасында арнайы дөңгелек үстел отырысы ұйымдастырылды. 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілістің 100 жылдығының аясында ұйымдастырылып отырған шараға өңірімізге танымал тарихшы және әдебиетші ғалымдар мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысып, тарихи деректердің ашылуы мен тарихи даталардың насихатталу тақырыбындағы өз ойларын ортаға салды. Толығырақ тілші материалында. 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс десе, көбіміздің есімізге Торғай мен Жетісу аймағындағы майдандар ғана түсері жасырын емес. Ал көтерілістің бүткіл Қазақ даласын қамтығанын ескерсек, өзге өңірлердегі, соның ішінде өз өлкеміздегі дүмпулер мен көтерілістер неліктен әлі күнге зерттелмей келеді. Бүгінгі маңызды басқосу негізінен осы сұрақтарға жауап іздеу бағытында өрбіді. Бұл әрине Қазақстанның өзге өңірлерінде бұл көтеріліс болмады деген сөз емес. Мысалға осы 16-шы ұлт азаттық көтерілістің бір үлкен айтып кететін қыры, негізінен көтеріліске шыққан халық кімнің артынан ерді? Даладағы беделді елдердің артынан ерді. Мәселен, біз Исатай мен Махамбеттің ұлт азаттық көтерілісін білеміз. Бөкей ордасында Исатайдың ұлы Дінбаянның баласы Өтепқалидың осы көтерілістің жетекшісі болғандығы және халықтың соның артынан ергендігі туралы деректер бар. Енді бұның барлығы бүгінгі дөңгелек үстелде сарылын ашатын болар. Батыс Қазақстан аумағындағы ұлт азаттық көтерілісі тақырыбында көптеген тарихшыларымыз бауырын жазып шабалмағанымен там-тұмдап азда болса зерттелген Беркін Құлманбетов пен өңірімізге белгілі өлкетанушы Қайыржан Хасановтың соналы көтерілісі сынды еңбектері әзірге көңілге демеу. Осы ұлт азаттық көтеріліс қазақ халқы үшін аз құрбандыққа келмеді, сондықтан көтеріліс тарихын жан-жақты зерттеу керек. Бұл қазақ даласын отарлау ғасыр жарымға созылғандығы айқын. Міне бұл біздің қазақ халқының ұлттық тәуелсіздік жолындағы күресінің нәтижесі. Ал Орта Азияны жаулап алуға
қазіргі Орта Азия республикаларын, Өзбекстанды, Түркменстанды, Қырғызстанды жаулап алуға патша үкіметі 3-5 жыл ғана уақытын жіберді. Міне осы бір жерде біз ұлттық тәуелсіздік үшін күрес шежіресімен мақтануымыз керек, және соның патша үкіметіне қарсылықтың ең үлкен белесі 16 жылы көтеріліс болатын. Өңір тарихын түгендеуде бір университетте жұмыс жасап жүрген Жайық Пресс серіктестігінің еңбегі зор. Батыс баспасөз тарихын зерттеуден бастап, қазір құлпытастардың сырын ашуға кіріскен орталық мамандары өлке тарихын зерттеуде әлі де болса бір жүйеліліктің жоқтығына тоқталды. Бұл дүниелерді біз қазіргідей алып негізі жүйесіз жасамауымыз керекпіз. Менің өзімнің түсінігімде осы үлкен іргелі оқу орнының шеңберінде ме, немесе мемлекеттің меншігінде ме, үлкен ғылыми орда құрылу керек. Осы ғылыми орданың шеңберінде жүйелі жұмыстар жасалу керек. Әйтпесе біз мына жерде жасаймыз, оқу орнында тағы біреу жұмыс жасайды. Сонымен осының барлығы әр жерде қалып қояды. Сондықтан біздер осындайдың барлығын жүйелеп, бір жерге тоғыстырып, осының керек жақтарын алып, сабақ алатын тұстарымызды сабақ алуымыз керек. Бүгінгі бас қосуға жиналғандар патша үкіметін тақтан тайдырып, ұлтымыздың темірқазығына айналған әйгілі Алашорда үкіметінің құрылуына тұтқа болған 16 жылғы көтерілістің тиісті ел деңгейінде аталып өтпегеніне ішкі күйініштерін білдірді. Жандос Хамза, Махамбет Консултант, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы. Биылғы жылы Батыс Қазақстан облысында 16 әлеуметтік жобаға мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс бойынша 475 миллион теңге бөлініпті. Алайда сараптама нәтижесінде үкіметтік емес ұйымдардың бұл қаражатты игеру лайықты деңгейде еместігін көрсетіп отыр. Бұл туралы облыс басшысы Алтай Көлгінов үкіметтік емес ұйымдармен өткен форумда атап өтті. Форумға азаматтық бастамаларды қолдау орталығы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Нұрлан Өтешов пен Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысы кеңесінің төрағасы Мұхтар Манкеев те арнайы қатысқан болатын. Тақырыпты тілші тарқатады. Батыс Қазақстан облысындағы үкіметтік емес ұйымдардың қызметін қорытындылай келе, өңір басшысы Алтай Көлгенов аймақта 660 үкіметтік емес ұйымдардың тіркелгендігін атап өтті. Бүгінде олардың 6-дан бірі ғана белсенді қызмет атқарады. Бұл көрсеткішке сәйкес үкіметтік емес ұйымдардың көпшілігі қағаз жүзінде ғана жұмыс істейтіндігін көруге болады. Ал бұл ұйымдардың жұмыстарының жандануы үшін мемлекеттік мекемелерді де жұмылдыру қажет. Бұл орайда үкіметтік емес ұйымдар бүгінде бірнеше бағытта жұмыстануда. Соның бірі әлеуметтік маңызды жобаларды жүзеге асыру. Әлеуметтік жобалардың басым бөлігі Қазақстанның 2050 жылға дейінгі даму стратегиясы, мәңгілік ел патриоттық актісі, 100 нақты қадам, ұлт жоспары, болашағы бір тұтас ел жалпы ұлттық жоспары аясында айқындалған мемлекеттік саясаттың стратегиялық мақсаттары мен міндеттеріне қол жеткізуге бағытталған. Елімізде үкіметтік емес ұйымдармен бірігіп жобаларды жүзеге асыратын мемлекеттік органдар саны 4 есеге артқан. Ал облысымызда бұл көрсеткіш әлі де төмен. Мәселен, үкіметтік емес ұйымдармен бірге жұмыс істейтін 200 бюджеттік бағдарламалар әкімшілері болса, солардың ішінен біздің облыстан тек 5 басқарма бар. Бұл жұмысты жандандыру туралы тапсырма 6-шы азаматтық форумда берілген болатын. Осыған орай жаңа жылдан бастап осы басқармалардың қатарына облыстық мәдениет, құжаттама және мұрағат ісі, дене шынықтыру және спорт, дін істері, білім, кәсіпкерлік және индустриалды, инновациялық даму сынды тағы 5 басқарма қосылуы қажет екен. Үкіметтік емес ұйымдардың облыстық форумы өңіріміздегі маңызды қоғамдық саяси оқиғалардың бірі десем артық болмайды. Ел тәуелсіздігінің 25 жыл ішінде өңірімізде азаматтық қоғамның қарқынды дамуы байқалып отыр. Қазіргі таңда үкіметтік емес сектор мемлекетпен бірге халықтың әлеуметтік жағдайының артуына негізгі себепкер бола отырып, азаматтық қоғамның дамуына өз үлесін қосуда. Форумға арнайы ат басын бұрған азаматтық бастамаларды қолдау орталығы акционерлік қоғамдығының басқарма төрағасы Нұрлан Өтешов жаңа құрылымның рөлі мен мақсат міндеттеріне, үкіметтік емес ұйымдарды гранттық қаржыландыру жүйесіне тоқталып өтті. Қазақстан Республикасы аумағында ұсынылатын үкіметтік емес ұйымдардың нарығындағы әлеуметтік қызметті мониторингілеу, әлеуметтік бағдарламалар мен жобаларды жүзеге асыруда қосымша ресурстарды тарту, яғни фандрайзинг жасау, олар орталық және жергілікті мемлекеттік органдар, халықаралық және шетелдік донорлар, корпоративтік сектор, меценаттар болып табылады. Гранттарды беру механизмдерін жетілдіруге ұсыныстар беру. Жиын соңында белсенді жұмыстармен танылған үкіметтік емес ұйымдар өкілдері облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Қуанар Мұсағалиева, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Қаймағы бұзылмаған қайрандыным, қаймағың бақ бұтшыт болды қайдан бүгін демекші, сан ғасыр бойы қаймағы бұзылмай. Момын халқымызбен бірге жасасып келе жатқан асыл дініміздің қанаты қырқылып, мүгедек күйге ұшырағаны күйзелтпей қоймайды. Қазақстандағы дәстүрлі емес діни ұйымдардың және тоталитарлық секторлардың көбеюінің, олардың арасына жастардың қосылуының алдын алу мақсатында елімізде түрлі шаралар да ұйымдастырылуда. Оралдағы номер 11-ші дарынды балаларға арналған мектеп-лицейінде де кезекті кездесу болып өткен болатын. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Облысымызда кәмелетке толмағандар арасындағы адасушылықтың қылмыстың алдын алып, рухани сауаттылығын арттыру мақсатында теологтар мен тәртіп сақшыларының қатысуымен кездесулер жиі ұйымдастырылып тұрады. Дәл осындай жиынның бірі Сәкен Сейфуллин атындағы номер 11-ші лицейде ұйымдастырылды. Бүгінгі таңда көріп жүрміз, теріс ағымға түсіп кетіп жатқандары бар. Сондай оқиғалар болмасын деп бүгін кездесу өткіземіз. Соның ішінде еліміздегі қаламыздағы еліміздегі белгілі оқу орындарының бірі осы Сәкен Сейфуллин атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат кешені. Осы мектепті соны қоса көп айтып кетуге болады. Теолог мамандар ғаламтор жүйесінің жасөспірімдердің сана сезіміне, ой зердесіне тигізетін әсерін тілге тиек етті. Жатағым мен дәстүрлі дін түсінігінің ара жігін түсінбейтін жастың деструктивтік ағым жетегіне бірден еріп кетуі ғажап емес. Сол себептен халықтың діни сауаттылығын арттыру аса маңызды. Жас жігітті салт дәстүрге қарсы етіп қояды. Мысалы, келіннің енеге сәлем беруі құрмет ретінде болмайды дейді. Шілдехана, бесік той деген нәрселер харам дейді. Мысалы, осындай нәрселерді айтып, бізді діннен, салт дәстүрден ажыратқысы келді. Осындай нәрселер болғасын, оларда біздер соған қарсы жұмыс деп жатқан болатымыз. Егер дін тұрғысынан сұрақтарыңыз болса, маман иелерінен сұрау керек. Жастардың діни білімі мен діни тәрбиесін қалыптастыру бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Егер де жас азаматтардың діни санасын қалыптастыруға дін маманы, дінтанушы білім бермесе, оның дүниетанымы, діни санасы қайда бағытталары белгісіз. Өскелең ұрпақ тәрбиесіне немқұрайлы қарау еліміздің болашағына төнетін зор қауіп екенін естен шығармағанымыз абзал. Қонар Мұсағалиева, Мұхамбетхан Сұлтанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермен назарларыңызда өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасы, ендеше арнамызбен бірге болыңыздар. Таразда офицер әскери бөлімдегі бақылау камерасы алдында өзіне қол салған оңтүстік әскери қолбасшылығында оқиғаның 28 қазан күні қару қоймасының аумағында болғаны расталды. Рапишев Үсен Тұрсынқұлұлы 1970 жылы туған прапорщик өзін жүрек тұсынан жаралапты. Алған жарақаттан оқиға орнында көз жұмды. Бұл бөлімде оның егізі де қызмет еткені белгілі. Қолда бар ақпарат бойынша біраз уақыт бұрын ол жұмыстан шығарылған. Сонымен қатар 46 жастағы Рапишевтің сол күні кезекші болғаны және өзіне бақылау камералары алдында қол салғаны белгілі болды. Оның артында 4 баласы қалды. Құнанбай фильмі халықаралық кинофестивальде жүлдеге ие болды. Шәкен Айманов атындағы Қазақ фильм акционерлік қоғамы жарыққа шығарған Құнанбай фильмі Уфа қаласында қазанның 26 мен 28 аралығында өткен Күміс Ақбоз атты 3-ші халықаралық ұлттық және этникалық кинофестивалінде Әмір Әбдіразақов атындағы ұлттық рух жүлдесімен марапатталды. Құнанбай фильмі атақты дала кемеңгері, қарадан шығып хан атанған ұлы Абайдың әкесі Құнанбай Өскенбайұлының өнегелі өмірінің бір кезеңін қамтиды. Картинаның режиссері Қазақстанның халық артисі, мемлекеттік сыйлықтар иегері, қазақ мәдениетінің көрнекті қайраткері, өнер ардагері Досхан Жолжақсынов. Сұмдық оқиға Орал қаласының екі бірдей тұрғынын өлім құшты. 38 жастағы А есімді күдікті ерлі зайыптыларды аяусыз пышақтап кеткен. Қайғылы оқиға қазанның 29 күні түнде ет комбинаты ауданында Жүнісов көшесі 10-шы үйде болыпты. Көршілердің айтуынша үй иелері дос жарандарын қонаққа шақырып тұрмыстық техниканы сатып алғандарын атап өтпек болған. Ащы суға әбден булыққан қонақтардың арасында кикілжің пайда болып, кейін қонақтардың бірі ерлі зайыптыларды пышақтай бастаған. Нәтижесінде олар қайтыс болып, бүгін жер қойнауына тапсырылды. Ал арттарында қалған екі баласы бүгінде әжесінің қолында қалыпты. Сондай-ақ тергеу кезінде мәлім болғанда екі бірдей адамды өлтірген қаныпезер қылмыскер бұрындары да ұрлық пен қарақшылық бойынша бірнеше қайтара сотталған болып шыққан.
Қолданылған жедел іздестіру іс-шарасы нәтижесінде күдікті азамат анықталып, қамауға алынды. Тексеру кезінде оның бірнеше рет сотта болғаны белгілі болды. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші бөліміне сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Электр қуатын тиімді пайдаланатын жарықтандыру жүйесіне көшу және қуат көздерін сақтау энергетик саласы бойынша мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарының бірі екені мәлім. Осы орайда қаламызда келер жылы 16 бірдей нысан жаңа заманауи шырақтармен қамтылатын болады. Олардың ерекшелігі үнемділігінде. Бүгінгі таңда олардың жобалық сметалық құжаттамалары дайындалуда. Бұл туралы қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінде хабарланған болатын. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазіргі таңда шаһарымызда 17532 жарық беру құрылғылары бар болса, оның ішіндегі 638-і жарық диодты шамдар екен. Қаладағы шамдарды жарық диодты лампаларға ауыстыру қуат үнемдеуге бағытталған істердің бірі. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде хабарланғандай, 2017 жылға қарай шаһарымыздың 16 көшесінде жаңа жарық диодты шамдар орнатылатын болады. Қазіргі таңда Орал қаласы әкімдігі мен қаланың 16 көшесінде қолда бар жарық шамдарды, светодиодты жарық шамдарды ауыстыруға жобалық сметалық құжаттама дайындалып жатыр. Нақтырақ айтқанда бұлар деген әуежайға апаратын жол, М-32 трассасы, Орал өзені жаймасы көпірінде, Сырымдату көшесі, Шолов көшесі, Есенжанов осы көшелер. Келесі жылы осы жобалық сметалық құжаттаманың экспертизаны оң шешімін табылған жағдайда келесі жылға жоспарланатын болады. Жарық диод дегеніміз электр тоғын тікелей жарық сәулесіне айналдыратын құрылғы, яғни қарапайым шамдағыдай емес, мұнда тоқ еш ысырапсыз әрі түгелдей дерлік сәулеленеді. Нәтижесінде энергия үнемделеді екен және олардың қызмет ету уақыты да ұзақ. Экономия енді жаңа көзге көрініп тұр. Жаңа бұрында деген бір апорда дорожный тротуарын ендеткенде 500 ватт светильник, светильник 500 ваттан тұрса 250-ден. Қазіргі деген дорожный 200 ватт, тротуарный 90 ваттық, сонда көзге көрініп тұр. Жаңа поставщиктердің айтуы электроэнергия қуат затын экономия деген жаңағы труда затраты деп нетіп тұр. Жаңағындай 50 мың сағат гарантия беріп 5 жыл сөнбей жанады деп нетіп тұр поставщиктер. Айта кетелік, шаһарымызды жарықтандырып тұрған жарық диодты шамдар 2013 жылдан бері магистральды көшелер мен тұрғын үй аулаларына қондырыла бастапты. Уақыт өте келе көне шамдардың заманауи шамдарға толықтай ауысатын күн де алыс емес. Айдана Мәуленқызы, Айболат Жақыпов, Александр Грабарев, ТДК Рига, телеарнасы. Аймағымыздың тұрғындары Орал-Ақсай бағыты бойынша жолаушылар тасымалдайтын автобустардың жұмысына көңілдері толмай отыр. Сонымен қатар жолаушылардың айтуынша, жолаушыларды заңсыз түрде тасымалдайтын көліктер де бар екен. Арнан тілшілері мәселенің анық-қанығын біліп қайтты. Орал-Ақсай бағытындағы 121-ші номерлі автобустар күн сайын жолаушыларды тасымалдаумен айналысады. Жолақысы 800 теңге. Алайда жолаушы азаматтар қызметтің сапасы жолдың құнына сәйкес болуы тиіс дейді. Обратите внимание на вот эти автомобили. Ақсай қаласына жиі барып тұрамын. Мен үшін барар жеріме уақытылы жетуім бірінші орында. Сонымен қатар қауіпсіздік пен жайлылық та маңызды. Айтарым, номер 121-ші автобустарында әдетте адамдар лық толы болады. Ал тіпті бір орын бос қалса, сол орынға жолаушы табылғанға дейін күтуге тура келеді. Дәлме-дәл уақытта жүріп кету деген жоқ. Жүріп кетуімізді сағаттап күтетін кездеріміз де болды. Бұл бағытта ірі автобустар ғана емес, жеңіл автокөліктер де қатынайды. Олардың ақысы қымбатырақ. Аталғандардың барлығы ресми тіркелген тасымалдаушылар. Олар өздерінің нан тауып отырған жұмыстарына заңсыз ортақтасатын, халық арасында пират деп аталынатын автобустардың барын жасырмайды. Жүргізушілердің айтуынша, аталмыш пираттар номер 123 деген тақтайшамен арнайы техникалық байқаусыз, медициналық тексеріссіз алыс бағытта азаматтарды тасумен айналысып жүрген көрінеді. Документтер бәрі бар. Полностью налогтар бәрі төлейміз. Бірақ бізде бар ғой мында. Кісілер келетін мында маршрут, который ворует нас, бізден ұрлап кетеді кісілерді. Все. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасында бұл мәселенің мән-жайымен таныс болып шықты. Анықталғандай, номер 123-ші Орал-Ақсай бағытындағы автобус ешбір жерде тіркелмеген екен. Ресми түрде 123-ші маршрут жоқ. Бұрын бұл
120-ші газелдік маршрут болды, 2 жылдай болды газелдік маршрутты біздер жойып, қазір автобустық маршрут жібердік, 121 жүріп әтір. Енді жаңа қақына келсек, зыңзан бойынша қақ, бұлан денелерді бос. Әргім перевозчик пен өзі көтеріле береді. Айта кетелік, жолаушыларды тасымалдауды заңсыз жүзеге асыратындар заңға сәйкес жауапқа тартылатын болады. Айдана Мауленқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қайырымдылық нышанына айналған Алтын жүрек премиясы еліміздегі жүректері мейірімге толы жандардың игі істерін елеуші жүлделердің бірідей бірегейі. Осымен 10 жыл бойы өткізіліп отырған марапаттау салтанатында жерлесіміз Рада Хайрошева жетім балаларға көрсеткен қамқорлығы үшін номинациясы бойынша Алтын жүрек иегері атанды. Қайырымдылық істерімен айналысып жүрген нәзік жанмен арна тілшісі тілдесіп қайтты. Назар аударайық. Алтын жүрек премиясы жыл сайын республика бойынша қайырымды істерге бастау болып, мұқтаж жандарға қамқорлық танытқан алтын жүректі адамдарға берілетін мәртебелі жүлде. Биылғы мерейтойлық салтанатта оралдық заңгер Рада Хайрошева жетім балаларға көрсеткен қамқорлығы үшін қайырымдылықтың нышаны аталып кеткен алтын жүрек мүсіншесін иеленді. Біздің Қазақстанда мейірімді алтын жүректі адамдар өте көп. Сол адамдар әлде де көп болсын деп тілеймін. Мұқтаж адамдарға қол үшін созуға дайын адамдар біздің қалада өте көп. Өз уақыттарын бөліп, балдары жұмыстары болса да бәрібір барып көмектесет, ойнайды, тоқиды, пісіреді. Тек сол мұқтаж балдарға өз жүрек жылуын сыйлайын деп. Жүрегі мейірімге толы нәзік жан бүгінде заңгерлік қызметін қайырымдылық істермен қатар атқарып жүр. Өзінің бастауымен құрылған аялаған алақан қайырымдылық қорында бүгінде жүректері мейірімге толы ерікті жандар балалар үйінің тәрбиеленушілеріне, мүмкіндіктері шектеулі жандарға, бейімделу орталығындағы мұқтаж жандарға жан жылуын аямай кең пейілдерінен шыққан ықыластарын таратуда. Жетім балалардың қоғамның толыққанды мүшесі болып қалыптасуына ықпал ете отырып, олардың жан-жақты дамуына қолдау көрсетуде. Мен өзім көпбалалы отбасында тәрбиелендім. Мектепте оқыған кезімде көмекке зәру болған шақта бізге де көмек көрсетілген болатын. Сол кезде өзіме есейгенде мүмкіндігінше мұқтаж адамдарға көмек көрсетіп, қол ұшын беремін деген серт бердім. Бүгінде жан жылуымен бөлісуші адамдар қатарымызда көбейіп келеді. Раданың еңбегі басқаларға үлгі болары анық. Биылғы жылы Қазақстан Халқы Ассамблеясының тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған «Біздің күшіміз бірлікте» атты республикалық форумда елбасының жанында тұру мәртебесіне ие болды. Бұдан басқа, мемлекет басшысының атынан қайырымдылыққа қосқан үлесі үшін алғыс хатқа да ие болғаны да бар. Бұл оның игі істері үшін алған марапаттауларының бастауы ғана. Сөз соңында кейіпкеріміз «Жүрегің алтын ба?» деген сауалға қайырымдылыққа ынталы әрбір қазақстандықтың жүрегі алтын деген жауап қайтарды. Айдана Мауленқызы, Айболат Жақ Бар Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Облыстық көшім балалар психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемесінің дефектолог мұғалімі Вероника Протопова республикалық байқаудан жеңімпаз атанды. Астана қаласындағы бейбітшілік пен келісім сарайында қазан айының 28-ші жұлдызында өткен әлеуметтік қорғау жүйесінің үздік қызметкерлері атты 5-ші республикалық байқауға аймағымыздың атынан 7 аталым бойынша мамандар аттанған болатын. Солардың ішінен үздік әлеуметтік қызметкер аталымы бойынша қазылар алқасының назары біздің Вероника Николаевнаға түсіп, бас жүлдені иеленген. Бүгін біраз әріптестері Верониканы темір жол бекетінен қарсы алып, үздік шыққаны үшін оған алғыс хаттарын жаудырып, өз қуаныштарын да жасырмады. Облыстық конкурсының жеңімпазы ретінде Кушум психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемесінің дефектолог мұғалімі Вероника Протопопова жеңімпазы болып, бұл республикалық конкурсқа жолданған болатын. Республикалық конкурстың жеңімпазы болып, осы Вероника Протопопова анықталды. Яғни, бұл республикалық деңгейде ұйымдастырылған конкурс, бұған түрлі облыс қызметкерлері қатысып, соның ішінде ең үздік әлеуметтік сала қызметкері номинациясы бойынша аталмыш қызметкеріміз анықталып отыр. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Тек жақсы жаңалықтарды жүздескенше аман сау болыңыздар.
Назарларыңызға қараша айының 2-сіне арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында қар жауады, күндіз 3 түнде 8 градус нөлден төмен. Ақтауда күн жауын-шашынды, күндіз 10 түнде 5 градус жылы. Ақтөбеде қар жауады, күндіз 2 градус нөлден жоғары, түнде 0 градус. Атырауда жауын-шашын күтіледі, сынап бағанасы күндіз 9 түнде 4 градус жылылықты көрсетеді. Көкшетауда қар жауады, күндіз плюс 1, түнде минус 2 градус. Қостанайда күндіз 2 градус жылы, түнде 2 градус суық қар жауады. Қызылордада күн жауын-шашынды, күндіз 13, түнде 7 градус нөлден жоғары. Павлодарда күн жауын-шашынды, күндіз 4 градус жылы, түнде минус 2. Петропавлда қар жауады, күндіз 0 градус, түнде 3 градус суық. Талдықорғанда күн ашық, сынап бағанасы күндіз 20, түнде 6 градус жылылықты көрсетеді. Таразда күн құбылмалы, күндіз 19, түнде 10 градус нөлден жоғары. Өскеменде күн жауын-шашынды, күндіз плюс 6, түнде минус 1 градус. Қарағандыда күн жауын-шашынды, күндіз 6, түнде 4 градус нөлден жоғары. Шымкентте жауын-шашын күтіледі, күндіз 20, түнде 14 градус жылы. Алматыда күн ашық, сынап бағанасы күндіз 14, түнде 7 градус жылылықты көрсетеді. Елордасы Астанада күн бұлтты, күндіз 4 градус нөлден жоғары, түнде минус 2.